Алматылықтар мен қала қонақтарын алдағы жексенбі 23 қыркүйек күні ерекше кеш күтеді. Еш жерде болмаған, еш жерде көрсетілмеген шоудың куәсі боласыз. Дәл осы күні сағат 19:00-де Алматы Аренаға келсеңіз. Иә, сізді Музон Dance Party-ге шақырамыз. Концерттік кешке өздеріңіз үшін Маруф, Слайдер мен Магнит, диджей Нейтрино өнер көрсетеді. Ең бастысы, отандық жарық жұлдыздар 91 тобы диджей сет форматында сахнада ән салады. Арнайы сонда 91 қандай әндер орындайды деген көрермен сұрағына топ мүшелері былай деп жауап берді. Біз сахнаға шығамыз, сахнада боламыз, микрофонсыз, өтірік айтамын. Кәдімгідей ән айтамыз, шығамыз, билейміз. Бірақ диджейлер микс жасайды. Ол бәрі бір жерде болмайды, бәрі, яғни бір уақытта болмайды. Бөлек-бөлек болады. EMA 2018-дің есеп беру кеші ретінде Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен өткізіліп жатқан Музон би кешін асыға күтеміз. Ал өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз 91-дықтар сіздерді көруге асық 23 қыркүйек күні. 23 қыркүйек күні сіздерді Музон Dance Party-ға Алматы Аренаға шақырамыз. Дәл сол жерде біз сіздермен бірге ән айтып би билейміз. Көріскенше. Би кешіне келіп, керемет көңіл күйге бөленіңіз.